Сәлем балақай, бүгін біз сендермен жануарлар мен олардың балаларымен таныс боламыз. Ендеше кеттік. Бұл сиыр, ол мөңірейді. Сиырдың баласын біз бұзау деп айтамыз. Бұл сиыр мен оның баласы бұзау. Бұл жылқы. Жылқы кісінейді. Жылқының баласын біз құлыншақ деп атаймыз. Бұл жылқы мен оның баласы құлыны. Бұл бізде ит. Ит үреді. Иттің баласын біз күшік деп атаймыз. Бұл ит және оның баласы, яғни күшігі. Ал бұл бізде қошқар немесе қой. Оның баласын біз қозы деп атаймыз. Бұл қой және оның баласы қозы. Бұл бізде ешкі. Ешкінің баласын біз лақ деп атаймыз. Бұл ешкі және оның баласы лақ. Ал бұл бізде аю. Аю ақырады. Аюдың баласын біз қонжық деп атаймыз. Бұл аю және оның баласы қонжық. Бұл түйе. Түйенің баласын біз бота деп атаймыз. Бұл түйе және оның баласы бота. Ал бұл тауық. Тауықтың баласын біз балапан деп атаймыз. Бұл тауық және оның баласы балапан. Бұл бізде мысық. Ал бұл мысықтың баласы марғау. Мысық және оның баласы марғау.